Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай азаттықты аңсаған Әлихан Бөкейхан атты іс-шара болып өтті. Алаш арысының 150 жылдық мерейтойы арқау болған жиында баяндамашылар тарихтан сыр шертті. Қазақ халқының ғасырлар бойы бастан өткерген қиыншылықтарды тізбектелді. Ғалымдар зұлмат жылдары азаттық деп айқасқан ұлт зиялыларын дәріптеу басты міндетіміз деді. Әлихан Бөкейхан өмір сүрген уақыт 1930-1938 жылдар аралығындағы нәубетке сәйкес келеді. Сол себепті тәуелсіз мемлекет болу жолында өмірін сарп еткен алаш зиялысын ұлықтау қазіргі ұрпақтың парызы. Жиында алаш ардақтысы туралы бейнебаян көрсетіліп, кітап көрмесі қойылды. Елбасымыз «Тарих толқынында» атты кітабында олар қоғамның түрлі тарабынан шыққандар, әрі ең алдымен дәстүрлі дала ақсүйектерінің өкілдері еді деп баға берген болатын. Кеште баяндамашылар алаш зиялылары туралы жан-жақты әңгіме айтты. Ал студенттер қауымы Әлихан Бөкейхан туралы ерекше мағлұматтар естіп білді. Бөкейхановтың және Бөкейханов сияқты сол кездегі тұлғалардың үлкен бір халыққа сіңірген еңбегі бұлар бүгінгі күні біздерге ұлтқа қызмет етудің эталоны болып табылады. Өйткені олар саяси қайраткер ретінде де, оқымысты ретінде де, ғалым ретінде де, жай азамат ретінде де өзінің позициясының барлығын ұлт мүдесі үшін, мемлекет мүдесі үшін жаңа тәуелсіз Қазақ елі үшін жұмсады деп ойлаймын.